Шымкентте құрылыс материалдарын сататын ең үлкен базар отқа оранды. Тілсіз жау көне қалашық деп аталатын сауда нысанының түсқағаз бен ағаш бұйымдары тұрған қоймасынан тұтанған. Саудагерлер шаш етектен шығынға баттық деп шырылдауда. Ішінде көп зат бар еді, мрамор бар еді, линолеум, ламинаттар бар еді, тағы краскалар, көп құрылысқа керек заттар бар еді. 100 миллионнан шығады, көп шығады. Шығын ба? Иә. Ішінде бір мрамордың өзі 16 мың теңге тұрады. Іште қазір 200-300 мрамор бар. Одан бөлек қанша тағы нелер бар? Ламинаттар бар. Оның біреуі бір пачкасы 5 мыңнан. Ол жақта қазір 300-400 көп ламинаттар бар. Линолеумда 4-5 рулон жатыр. Өрт сөндірушілер жетем дегенше сатушылардың өзі өшіріп көрген екен, бірақ лезде тараған от дес бермепті. Жанталасқан жұрт жалынан аман қалған тауарларын тасып әлек. Бір сағаттың ішінде қойманың 150 шаршы метр аумағы күлге айналды. Тілсіз жауды ауыздықтауға 64 адам мен 16 техника жұмылдырылды. Қазір құрылыс базарындағы сауда толық тоқтады. Мамандар өрттің шығу себебі мен шығын көлемін есептеп жатыр. Енді версия артылу болуы мүмкін. Қысқа тұйықталу, тұйықталу болуы мүмкін. Болмаса адамның абайсызда өртпен ойнаған болуы мүмкін. Әртүрлі енді анықтайды біздің анықтаушылар.